Әрбір елді мекен атауы сол жердің тұрғындарының өмір салтымен тығыз байланысты, яғни тарихты түгендеуге жол ашады. Кездесуде елбасы Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасындағы ұлттық код, ұлттық мәселелерден туындайтын міндеттер, ономастиканың мемлекеттік тілді дамытудағы маңызы және елді мекендердің тарихи атауларын жаңғырту мәселелері талқыланды. Сондықтан да ономастикалық бірліктерден халқымыздың тарихи шежіресін, этнографиясын, салт-дәстүрін, ой-санасын көре аламыз. Ономастиканың ұлттық сананы қалыптастырудағы орны ерекше болып есептеледі. Өйткені, байырғы жер-су атауларынан кейінгі ұрпақ тарихи мағлұмат алып, ономастика, география, тарих, лингвистика ілімдерімен тұтаса байланысып жатқандығы баршамызға аян. Соңғы 2 жылда облыста 16 ауыл, 575 көше, 13 нысанға жаңа атаулар берілген. Мәселен, Бөрлі ауданы Бөрлі атауынан шыққан болуы мүмкін. Орысша Бурлинский деп бұрмаланған атау кері қазақшалағанда Бөрлі болып қате жазылған. Қазіргі таңда ономастика саласында жалпы қайта атау немесе атау беру бойынша негізінен міндет жергілікті тұрғындар арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізу, ақпараттық насихаттар жұмыстарын жүргізу болып табылады. Соңғы 2 жылдың ішінде барлық республика тарапынан президент әкімшілігі және Қазақстан Республикасы үкіметі тарапынан тапсырмалардың негізінде біршама жұмыстар атқарылды. Солардың ішінде Павлодар өңірінде де 2 ауданның атауы өзгертілген болатын, 500-ден астам көшенің атауы өзгертілген болатын, 20-ға тақау елді мекеннің атауы өзгертілген болатын. Шарада лингвист ғалымдар абстрактылы ұғымдарды көше атауларына беру белең алған тілге тиек етіп, мұның жөнсіз екенін де жеткізді. Сондай-ақ орыс тілінен аударылғандағы қателіктер салдарынан көптеген елді мекендер мәнсіз атауларды еленіп жүргенде сөз болды. Басқосу соңында облыс әкімінің орынбасары Ғабидолла Оспанқұлов қателіктерді ұзаққа созбай ретке келтіруге жұмыстану қажеттігін ескертті. Айнұр Төлеуғалиқызы, Мирболат Шағыпаров, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.